Ақтөбе шетінде қос ауылдың тұрғындары жаңа мектеп салып беруді талап етіп отыр. 7000 тұрғыны бар Жібек жолы елді мекеннің шетіне салынған білім ошағына қатынау қиын. Әр оқушылар сыймайды деп налыйды ата-аналар. Мына жер школ болу керек қой, мектеп болу керек. Біз айтып егер әкімнің өзінің аузынан шықпаса біз айтпаймыз ғой. Балдар ма? Ана қалаға тасиды. Иә, мына жердегі мектеп 50 толық. Мына жақта көктемнен бастап, қыстан бастап мына жерден балшықтан неден жүре алмайды? Қардан. Ана 61-ді алып барғанда ана Заречный ана басына Қырым-Тойский трассаға жақындап салып тастаған. Ал мына жаққа салмайды. Жібек жолы мен Лесхоз ауылы оқушыларының тең жартысы Ақтөбенің орталығындағы мектептерге қатынап оқиды. Облысты соңғы 10 жылда басқарған үш әкімге бірнеше рет өтініш айтып, уәделерін де алыпты. Бірақ оның бәрі құр сөз болып қалды деп күйінеді тұрғындар. Ең болмағанда биыл білім ошағының іргетасын құйып қойса деп отыр. Өйткені қос ауылда жер учаскелерінің бәрін жекеге үлестіріп жатыр. Ертеңгі күні мектеп салатын орын қалмайды деп те қорқады. Ал шенеуніктер болса, үш жылсыз бала оқытатын ғимарат салынбайды деп отыр. Заречный үштің осы төменгі жағында мектеп, орта мектеп құрылысты ол 25-ші жылдан кейін салынатын болып қазір жоспарлануда. Оған әлі жобалық сметалық құжаттамалар әзірленген жоқ. Жер, олардың жері дайын, ешқандай берілген жоқ. Ол деген жаңағы мектеп салар кезде ол сол жерге жер учаскесіне салынатын болып деп сендіріп отыр.